Құрметті қарсақбайлықтар, жерлестер, міне біз бүгін Қанекеңнің 15 жыл тұрған үйінде тұрмыз. Бұл үй 1969 жылы Жұмабаев ақсақалдың ұйымдастыруымен сол кісінің осыған музейге директор болып тағайындалып, 69 жылдың 12 сәуірінде музей болып ашылған еді. Енді алдымызда міне шамалы күннен кейін Қанекеңнің туған күні келе жатыр. Біз соған орай осы Қанекеңнің сол музейінде сіздермен жолығып отырмыз. 1989 жылы маусым айында Қанекеңнің 90 жылдық тойына қатысуға Баянауыл еліне жол сапар шектік. Жезқазғаннан белгілі өңірімізге атақты металлург Оразалы Мейрам, сонымен металлург Кулаков деген азамат, Жезқазған геологиялық экспедицияның бастығы Мәдениет деген азамат, сонымен Баянауылға бардық. Баянауылдың қасындағы Мойызды деген бұлақты жерде үлкен той өтті. Сол тойға Қазақстанның хатшы секретар Өзбекәлі Жәнібеков қатысты, үлкен сөз сөйледі. Көп жан-жақтан үлкен ғалымдар қатысып, солармен кездесу болды. Одан кейін біз осы Қанекеңнің өзінің туған жеріне Теңдік деген совхоз болған. Ол кейіннен оның қасынан Сәтбаев совхоз ашылып, Теңдік соның бір бөлімшесі болып қалған екен. Ол өзі біраз көп жылдан бері сол совхоз орталығы болған жер екен. Сонда болдық. Соның қасында алыс емес жерде Қанекеңнің өзінің туған жері бар екен. Әрине ол қыстау. Сол жерге үлкен ескерткіш орнатылған. Осы жерде тұңғыш президент, ғылым академиясының академигі, президенті Қаныш Имантайұлы Сәтбаев дүниеге келді деген үлкен ескерткіш орнатылған. Бұл Совет одағының уақытында тұғын. Сонда мен өте бір естіп қуанған нәрсем, бұрын әрине оны біле қойған жоқпыз. Аспан әлемінде галактикада Қаныштың атында жұлдыз бар екенін естідік. Сол уақыттарда ол енді аспан әлемінде Қанекеңнің атына жұлдыз атын қоюдың өзі де жайдан жай берілмейді ғой. Бұл кісінің енді еңбегінің сондай орасан зор екендігі белгілі. Ал енді музей үйдің мына қазір сыртында тұрмыз. Енді осы жерде мынандай көңілге бір ойлар келеді. Осы музей үйдің осы алаңында Қанекеңнің кешегі шәкірттері Богданчиков, Штепанов, Бөкейханов, Тоқтыбаев, Байқоңыров, Сейфуллин, сонымен қатар өзінің жұбайы Кошкина Таиса Алексеевна, қызы Мейіз, осыларға қатарынан бәріне бір ескерткіш орнатылса деген ой келеді. Өйткені олардың бәрі еңбек етіп, Қанышқа көп көмегін тигізіп, бәрі бір жұмыс істеген адамдар. Сондықтан да осы музей жезқазғандық ұйымдар ма, басқа тағы да кімдер осыған атсалысып араласса деп ойлаймыз. Енді мына кейде солақай пікірлерде кездеседі. Біреулердің жазғандары бар. Қаныштың еңбегін емес, бұл Сейфуллиннің еңбектерін пайдаланған деп. Бұл әрине Саид Сейфуллин деген өзінің шәкірті, бірге еңбек етті. Сонымен қатар бұл жерде кеше 29 жылдың аяғында, 30 жылдың басында, содан 35 жылға дейін, осы 4 жылма осы жерде Әлихан Бөкейхановтың баласы Үгедей Сергей құжатта жазылған. Сол осында Москвадан алып келіп жұмыс істеген. Қазір бір деректерде қате жаңсақ жазылып жүргендер бар. Бөкейханов кеткеннен кейін соның орнына Қаныш тағайындалды дейді. Яғни сонда жазып жүргендердің айтуына қарағанда Сәтбаев сол Бөкейхановтың бір қарамағында істеген сияқты. Әрине бұл жаңсақтық сөздер ғой. Тағы да бір осы баспасөз бетінде де әр жерде бір деректерде жазылып жүр. 1962 жылы Қанекеңнің социалистік еңбек ері атағына ұсынылған уақытында
ол уақытта совет министрліктің деп оған Қонаев ақсақал бұл жезқазған төңірегіндегі бұл кен ашудағы еңбек тек қана Бөкейхановтікі, оны Сәтбаев пайдаланған деп соныменен яғни социалистік еңбек атағы берілмей қалған. Бұл бір іштегі қызғаныш па, жоқ әлде бәсеке ме, баспасөз бетінде жазылып жүргеннен кейін жақсы жағдай емес. Оның ұрпаққа осы жарияланып жүргенде, оның сыртында Онекеңнің әсіресе өзінің әншілік өнері, кешегі уақытындағы Затаевичке 25 әнді жаздырғаны туралы бұны біреу білсе, біреу біле бермейді. Оның алгебра оқулығы жаздырғаны, ол кісінің басқа да тарихи шежірелік жағы, сондайлардың бәрі осы кейінгі ұрпақ зерттеп біліп оқыса екен деген ой түйеміз. Қанекеңнің бір мынандай сөзі бар: туған жердің қаратасын мақтан тұта алмаған адам өзге жердің алтынын да мақтап жарытпайды деген. Сондықтан да айтарым, өзіміздің туған жердің қаратасын мақтан етіп жүрейік. Рахмет.